Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте ерекше дәмді болып шығатын алмалы рулеттің рецептісімен бөліскім келіп отыр. Алманы тазалап, үккіштің ең үлкен бөлігімен үгітіп аламыз. Қант пен даршынды қосып, жақсылап араластырып аламыз. 180 градуста қызып тұрған пеште алмалар жұмсарғанша 10-15 минуттай пісіріп аламыз. Алмаларды бөлме температурасына дейін суытамыз. Пергамент қағазының үстіне алмаларды біркелкі қылып жаямыз. Жұмыртқа мен қантты ағарып ұлғайғанша миксермен жақсылап араластырамыз. Сүт қосып біркелкі болғанша араластырамыз. Қопсытқыш пен ұнды елекпен елеп қосамыз да миксермен біркелкі болғанша араластырамыз. Осы дайын болған массамызды дайындаған алмамыздың үстіне тегіс қылып жайып шығамыз. Алдын ала 180 градуста қызып тұрған пеште беті қызарып, әдемі болғанша 15-20 минуттай пісіріп аламыз. Осы ыстық күйінде үстіне пергамент қағазын және тақтайша қойып, екінші жағына аударып аламыз. Және тығыз қылып ораймыз. Рулеттің суығанын күтеміз. Менің рулетім суыды, үстіне қант ұнтағын себеміз. Осымен рулет дайын, өте дәмді, нәзік болып шықты. Жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Менің каналыма жазылып, лайк және комментарий ретінде қолдауларыңызды күтемін. Сіздермен болған башын келесі видеоларда жүздескенше.